Екі куәгерлері бір-бірімен соттасып жатыр. Ағымның бұрынғы мүшелері халықаралық діни ұйым ар намысымызды тапты деп Ақмола облысындағы Бурабай аудандық сотына жүгінді. Енді олар діни көсемдерден 250 миллион теңге талап етіп отыр. Жай жапсарын Жасын Біркенттен білейік. Иегова куәгерлері туралы сіз бен біз не білеміз? 90-шы жылдардың тоқырауында бұл ілімнің өкілдері сіз құдайға сенесіз бе деп есігімізді қағып табалдырығымызды талай тоздырды емес пе? Осылайша халықаралық діни ұйым еліміз бойынша 17 мыңнан астам ізбасар жинап алған екен. Қазір бұл таяқпен қуып шығаратын қу ілім емес. Олар өздерін әлемдегі ең бақытты жан санайды. Жер бетінде ұлы мұратты орындап жүрміз дейді. Бұл мерекелерді тойламайтын, жоғары білім алуға қарсы, бірақ Қазақстанда ресми тіркелген діни ұйым. Ал бұл Иегованың бұрынғы куәгері. Шындық іздеймін деп шырмалып, ақиқат табам деп ах ұрып, 10 жыл адасып жүрдім дейді Дмитрий Еремин. Енді ар намысында таптады деп діни ұйымды сотқа беріп отыр. Люди, осознанно оставляющие христианское собрание, становились таким образом частью антихриста. То есть и далее по тексту. Сөйтсі Дмитрийдің жеке басын қорлаған ешкім жоқ. Бұл діни ағымда «Күзет мұнарасы» журналы деген кітап бар. Онда былай делінген. Иегова куәгерлері жолымен жүрмегендердің бәрі күнәһар, әрі антихрист. Бұрынғы миссионер осы жазбаға қатты ренжіп қалса керек. Данные публикации расположены в интернете, и они с помощью интернет-версий распространяются на территории Республики Казахстан. Идут ссылки, как мы уже поясняли. Дмитрий Еремин сілтеме жасаған цитаталар мен үзінділер Библияда да бар. Ал Библия христиан дінінің қасиетті кітабы. Сондықтан мұндағы жазбалар мен санасуға болмайды. Дмитрийден бөлек Шырғаланның шығудың жолын іздеп тағы 11 адам сотқа жүгінген. Олардың бәрі де әртүрлі мемлекеттің азаматы. Иегованың бұрынғы куәгерлері діни ұйымнан 240 миллион теңге талап етіп отыр. Тұңғиыққа кеткен бізге қалыпты өмірге қайта бейімделу үшін осыншама ақша керек дейді жәбірленушілер. Бірақ мұнымен батыстан бастау алған ағымның көсемдері келісер емес. Соттың келесі отырысы маусымның 18-іне белгіленді. Ақмола облысының Жасын Біркенов және Марат Диқанбаев, хабар 24.